Амангелді ауданының әлеуметтік экономикалық дамуы тұрақты. Барлық сала бойынша іргелеушілік байқалады. Экономиканың сапалы және орнықты дамуын қамтамасыз етіп, халықтың табысын арттыру басым бағыт. Бұл туралы өңірлік коммуникациялар қызметінде өткен брифингте аудан әкімі Талғат Қарбозов мәлім етті. Әуелі экономиканың тұрақты өсімін қамтамасыз ету. Ол жылына кем дегенде 4% болуы керек. Президент жүктеген міндет осындай. Амангелді ауданында сондай ақ инфрақұрылымды дамыту да басты назарда. Жергілікті маңызы бар жолдар жөнделу үстінде. Тасты және Үштоғай ауылдарында Амангелді ауылының солтүстік кіреберіс жолына орташа жөндеу жұмыстары жүзеге асырылуда. 2022 жылы бастау алған жоба биыл аяқталуы тиіс. Жергілікті маңызы бар жолдарында жөнделу үстінде Тасты және Үштоғай ауылдарында Амангелді ауылының солтүстік кіреберіс жолына орташа жұмыстар жүзеге асырылуда. Бұл жобалар 2022 жылы бастау алған болатын. Биылғы жылы бөлінген қаражат көлемі 639 миллион теңге, жалпы ұзындығы 14.1 шақырым жол жөнделіп, ауылымыздың жол саласы жақсаратын болады, сапасы. Амангелді ауылындағы Айхан Нұрманов, Қасым көшелерінің орташа жөндеуі 34 миллион теңге. Амангелді ауылы жаңартылған солтүстік оңтүстік кіреберіс жолдарды жарықтандыруға қаржы, Амангелді ауданының 20 жылғы мерейтойы қарсаңында Амангелді ауданының 100 мың теңге абаттандыру жұмыстарының қаржы бөлінді. Сонымен қатар таза ауыз сумен қамтамасыз ету жұмыстары бойынша екі жоба жүзеге асырылуда. Қарасу және Құмкешу ауылдарының су беру жүйесі қайта жаңғыртылады. Әлеуметтік сала халықтың әлеуетін арттыру бойынша жүйелі жұмыстар жүргізілуде, деді аудан әкімі. Таза ауыз сумен қамтамасыз ету бойынша жалпы құны 775 миллион теңге құрайтын екі жоба жүзеге асырылуда. Қарасу ауылының су беру жүйесі қайта құрылымдау үстінде, бұл мақсатқа 620 миллион теңге қаражат қарастырылған. Сонымен қатар көп жылдан бері халықтың сұранысына ие болып жүрген Құмкешу ауылының су беру жүйесі де қайта құрылымдау жұмыстарында 148 миллион теңге қаражат бөлінді. Өткен жылдың осы кезеңімен салыстырғанда жеке меншік инвестиция көлемі 498 миллион теңгеге артып отыр. Негізгі көлемі ауыл шаруашылығы саласына тиесілі. Бұл салаға 384 миллион теңге тартылып, өткен жылмен салыстырғанда көрсеткіш 197% құрады. Сымбат Асқарова, Родион Бабич, Қостанай телеарнасы.